Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Өңірлерде өндіргіш күштерді орналастыруды мемлекеттік реттеу пәні бойынша бүгінгі үшінші тақырып республикалық және өңіраралық маңызы бар қала құрылысын ерекше реттеу аумақтары мен объектілерін дамыту схемалары мен жобалары тақырыбында дәріс оқимын. Қазақстан Республикасындағы сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы Қазақстан Республикасының заңының 6-шы бабына сәйкес сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметінің ерекше реттелетін және қала құрылысы регламентациясының объектілеріне ерекше реттелетін және қала құрылысы аумақтық объектілері ерекше елді мекендерді реттеудің талап ететін жекелеген жылжымайтын мүлік объектілері жатады. Экологиялық апат аумағындағы экологиялық және санитарлық эпидемиологиялық ахуалды жақсарту жөніндегі барлық жобалар басқа аумақтарға қарағанда басым сипатқа ие болуы тиіс. Үлкен және ірі қалалардың қала маңындағы аймақтарының қала құрылысын игеруді тек елді мекеннің бекітілген бас жоспарына сәйкес және инженерлік коммуникациялармен қамтамасыз етілген аумақтарда жүзеге асыру қажет. Нұр Сұлтан, Алматы, Шымкент және Ақтөбе агломерациясының аумақтарында барынша тұрақты кеңістікте дамуға және экономикалық тиімділікке қол жеткізу үшін қала құрылысын реттеу қағидаттарын қатаң сақтау қажет. Ерекше реттелетін елді мекендер мен қала құрылысының регламентациясы бойынша бас схемада біріншіден Астана мен республикалық маңызы бар Алматы қаласында халықтың шектен тыс шоғырлануын, экологиялық ахуалдың күрт нашарлауын, көлік проблемаларының шиеленісуін болдырмауға бағытталатын ерекше қағидаттар мен нормалар енгізілу. Екінші, курорттық қалалар мен кенттерде қала құрылысын реттеуді бас жоспарлар мен егжей-тегжейлі жоспарлау жобаларын әзірлеу, түзету деңгейінде және тұрғылықты елді мекеннің демографиялық және ресурстық сыйымдылығын курорттық мамандандыру көздерін айқындау. Елді мекеннің санаториялық-курорттық объектілеріне, олардың инженерлік көліктік инфрақұрылымының жағдайына сертификаттау мен сыныптау жүргізу негізінде шешу. Үшінші, тарихи, мәдени құндылығы не қорғалатын ландшафттық объектілер бар елді мекендер, олардың бөліктері немесе оның маңындағы аумақтар шегінде қорғау аймақтарын, құрылыс салуды реттеу аймақтарын және қорғалатын табиғи ландшафт аймақтарын, сондай қорықтар мен ұлттық парктерге қоныстар белгілеу. Төртінші, табиғи климаттық, геотехникалық немесе гидрогеологиялық жағдайлары ерекше аудандарда, сондай ақ экологиялық және техногендік зілзалалардың не өзге де қолайсыз құбылыстар мен процестердің әсеріне ұшырау мүмкін аймақтарда орналасқан елді мекендерде қала құрылысын ерекше реттеу аймақтарын анықтай отырып, қала құрылысы және өзге де қызметтер үшін қатаң регламенттер мен шектеулер енгізу. Табиғи сипаттағы төтенше жағдайлар, сондай-ақ техногендік сипаттағы болжанатын төтенше жағдайлар салдарынан болатын қауіпті зиянды әсерлерге ұшырау мүмкін елді мекендердің тұрғындарын қорғау жөніндегі кешенді жобалық құжаттамамен қамтамасыз ету болып табылады. Экономикалық мамандану және басымдықпен пайдалану түрлері бойынша аумақтарды сыныптау. Перспективада 2050 жылға дейін өңірлерді экономикалық мамандану түрлері бойынша сыныпта көзделіп отыр. Біріншіден оңтүстік өңірдер Жамбыл, оңтүстік Қазақстан, Қызылорда, Алматы облысын және Алматы қаласын агроөнеркәсіптік кешен, тамақ өнеркәсібі, Қызылорда облысында мұнай өндіру және химия өнеркәсібі, Алматы қаласында іскерлік қаржылық және білім беру қызметтері, машина жасау, фармацевтика және тамақ өнеркәсібі, оңтүстік Қазақстан облысында мұнай өңдеу, Жамбыл облысында химия өнеркәсібін дамыту. Екіншіден орталық өңір бұл Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан, Қарағанды, Павлодар облыстары және Нұр Сұлтан қаласы жатады. Металлургия, агроөнеркәсіптік кешен,
көмір өнеркәсібін, электр энергетикасы, Нұр Сұлтан қаласында әкімшілік, іскерлік, қаржылық және білім беру қызметтері, Павлодар облысында мұнай өңдеуді дамыту. Батыс өңірі, Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарында мұнай көзі өндіру, мұнай өңдеу, мұнай газ химия, мұнай газ машинасын жасау және сервистік қызметтерді көрсету. Ақтөбе облысында түсті металдар кенін өндіру және ауыл шаруашылығын дамыту басымдықтары көзделіп отыр. Мамандануына қарай республиканың өңірлерін мынадай 5 топқа жіктеуге болады. Біріншіден, мұнай газға мамандатқан өңірлер. Оған Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Қызылорда және Маңғыстау облыстары жатады. Екінші, астыққа маманданған аграрлық өңірлер деп бөледі. Мұнда Ақмола және солтүстік Қазақстан облысы. Үшінші, индустриялық аграрлық өңірлер. Оған Шығыс Қазақстан, Қарағанды және Павлодар облыстары, немесе аграрлық индустриялық деп атайды, Қостанай облысы маманданған көп функционалды өңірлер жатқызады. Төртіншіден, халқы тығыз орналасқан аграрлы өңірлерге Алматы, Жамбыл және оңтүстік Қазақстан облыстары. Бесінші, салыстырмалы түрде жаңартылған экономикасы және дамыған қызмет көрсету секторы бар ірі қалалар және олармен байланысты агломерациялар. Оған Нұр Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе қалаларын жатқызады. Өңірлерді 2050 жылға дейінгі экономикалық негізгі даму бағыттарын айқындаған кезде үдемелі индустриялық инновациялық дамыту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаның бірінші және екінші 5 жылдық бағдарламасында көзделген өнеркәсіп көлемі мен өндіріс қуатының үдерістері ескеріледі. Бірінші, Ақмола облысы. Экономиканың басым салалары бұл тамақ өнімдерін, құрылыс материалдарын шығару, металлургия, темір жол және ауыл шаруашылық машиналарын жасау, облыстың агроөнеркәсіптік кешен салаларындағы ағымдағы маманданууды күшейтіледі. Өңірде химия өнеркәсібін дамыту, уранды өндіру өңдеу, ұжымдық концентранттарды өндіру перспективалары бар. 2050 жылға қарай агроөнеркәсіптік кешен саласында және ауыл шаруашылық өнімдерін өңдеу бойынша жаңа өндірістер салу көзделіп отыр. Дақылдарды терең өңдеуге, ет сүт бағытындағы мал шаруашылығын дамытуға және туристік қызметке ерекше көңіл бөлінетін болады. Әрине, бұл Ақмола облысы бойынша. Сонда біз жалпы байқап отырсақ, әр облыс өзіндік салаға сәйкес мамандандырылған. Екіншіден, бұл Ақтөбе облысы. Экономиканың басым салалары бұнда түсті қара металлургия, мұнай газ өндіру, өнеркәсіп үшін химикаттар, құрылыс материалдарын, тамақ өнімдерін шығару. 2050 жылға қарай облыс өнеркәсібінің құрылымын әр тараптандырылады. Яғни өңдеу өнеркәсібін дамыту, бізде ең негізгі керек нәрсе осы өңдеу саласы, өңдеу өнеркәсібінің дамытып өсу керек бізге. Тау-кен өнеркәсібінің өсу қарқын төмендейді бұнда. Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық транзиттік дәлізін пайдалануға енгізілген соң, сауда логистикалық орталық ретінде осы Ақтөбе облысының рөлі күшейеді және күшейіп жатыр қазіргі таңда. Перспективада астық өндірісі, ет сүт бағытындағы мал шаруашылығы дамитын болады. Келесі, бұл Алматы облысы. Басым салаларым да экономиканың тамақ өнімдерін, электр жабдығын, сонымен қатар негізгі фармацевтикалық өнімдерді, құрылыс материалдарын, киім-кешек, жиһаз өндіру. 2050 жылға қарай Алматы облысының өнеркәсібі көптеген өзгерістерге ұшырамайды. Бұл жерде алдағы уақытта облыс тамақ өнімдерінің ірі өндірушілерінің бірі ретінде белгілі болады. Ол үшін ирригациялық жүйелерді қалпына келтіре отырып, ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді сақтау қажет. Перспективада ауыл шаруашылығындағы ет сүт бағытындағы мал шаруашылығы сондай ақ өндірісті қарқынды дамыту салалары дамитын болады. Сонымен қатар, Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық транзиттік дәлізді пайдалануы енгізілген соң, бұнда бұл облыста сауда логистикалық ортақ ретінде
облыстың рөлі күшейеді. Атырау облысы өңір экономикасының басым салаларының бірі, мұнда мұнай, газ, химия, өнеркәсіп үшін химикаттар өндіру, мұнай өңдеу және мұнай өндіру өнеркәсібіне арналған машиналар мен жабдықтар шығару, құрылыс материалдарын өндіру, тамақ өнімдерін шығару. Жоғары сапалы мұнай өнімдерінің өндірісі, шығарылатын өнімнің спектрі ауқымды мұнай химия өндірісі қарқынды дамиды. 2050 жылға қарай металлургия өнеркәсібі мен жеңіл өнеркәсібі дамыту қолға алынып отыр. Өйткені әсіресе бізге осы жеңіл өнеркәсіпті дамыту өте қажет нәрсе деп ойлаймын. Сосын ет сүт бағытындағы мал шаруашылығын дамыту, қой шаруашылығын дамытудың перспективасы зор. Шығыс Қазақстан облысы экономиканың басым салалары түсті металлургия, машина жасау, энергетика, тамақ өнеркәсібі және құрылыс материалдарын өндіру. Өнеркәсіптің дамуымен қатар Шығыс Қазақстан облысы экономикасының 2050 жылға дейінгі негізгі дамуы агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, ет, сүт, май, ұн тарту, нан пісіру, балық салалары болып табылады. Ағаш өңдеу саласын дамытудың перспективасы бар. Ең маңызды мамандану саласының бірі атом энергетикасы үшін компоненттер өндіру және атом саласындағы ғылыми практикалық зерттеулер жүргізу болып қала бермек. Жамбыл облысы өнеркәсіптің 2050 жылға дейінгі басым саласы өнеркәсіп үшін химикаттар өндіру, агрохимия, қара металлургия, құрылыс материалдары, тамақ өнімдерін, былғары және оған жататын өнімдерді өндіру. Электр энергиясын, газ бен суды өндіру және бөлу үлесі артады. Перспективада облыс сары фосфор, фосфор қышқылы, натрий және химия өнеркәсібінің ірі орталығына айналады. Сонымен қатар қант қызылшасының өндірісі ет сүт бағытындағы мал шаруашылығы дамитын болады. Мінекі осы және де көптеген облыстардың өзіндік жаңағы даму перспективалар көрсетілген. Сонда қарайтын болсақ, яғни Қазақстанда көптеген салалар, яғни шикізаттардың үлкен қор қалыптасқандықтан біз оларды тиімді пайдалану білу керек. Сонымен қатар әр облыс өзіне жүктелген осындай экономиканың басым салаларын тиімді пайдаланған жағдайда Қазақстанның дамуы, экономикалық әлеуметтік дамуы өте жақсы деңгейде болады деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.